Қайырлы кеш, Жетісу арнасының тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар. Студияда Жадыра Медетбек. Алдымен аңдатпа. ЮНЕСКО қамқорлық қалған Қойлық қаласының қазіргі жағдайы қалай? Тарихи мекенді туристік орталыққа қалай айналдырамыз? Қойлықтың мағынасы не? Қойлық деп қой бағынғайлы жер деген жорамалмен осылай аталып деген тағы негіз бар. Өскеменде жол ақысы өсті. Талдықорғанда қалай? Бензин мен доллар бағасының көтерілуі Жетісу жұртына қалай әсер етті? Мүгедектер мемлекеттен ақша емес, жұмыс сұрайды. Мүмкіндігі шектеулі жандарды жұмыспен қамту мәселесі қалай болып жатыр? Мамандар не дейді? 2016 жылдың 1-ші 90-ында еліміздегі 250-ге жуық халыққа қызмет көрсету орталығының жұмысы тоқтатылады. Яғни қазіргідей бірнеше халыққа қызмет көрсету орталығы болмайды. Олардың барлығы бір жүйеге енгізіледі. Азаматтар бар шаруасын бір жерден тындыратын болады. Бұл заң жобасын инвестициялар және даму вице-министрі Сәкен Сәрсенов мәжіліс депутаттарына таныстырды. Қазақстан мемлекеттік қызмет саласын дамыту үшін Канада, Австралия елдерінің тәжірибесіне жүгінген. Жоспарға сәйкес бірыңғай жүйе наурыз айында іске қосылады. Осылайша Қазақстанда көрсетілетін 730 мемлекеттік қызметтің барлығы 2018 жылға дейін бір жүйе арқылы көрсетілетін болады. Халыққа қызмет көрсету орталықтарының жұмысы әлі де жетілдіруді қажет етеді. Әсіресе мемлекеттік қызмет көрсетуге қойылатын талап қатаң болуы тиіс. Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Алматы облыстық департаменті жанындағы қоғамдық кеңес отырысында осы мәселе талқыланды. Мекемелерде электронды кезек жүйелерін орналастыру және олардың қалыпты жұмыс істеуін қамтамасыз ету, күту залдарында келушілерге барынша жағдай жасау жағында мін болмау керек. Ал мүмкіндігі шектеулі жандар ерекше назарда болған жөн. Олардың ғимаратқа қиындықсыз кіріп шығуы қамтамасыз етілуі тиіс дейді кеңес мүшелері. Сонымен бірге мамандардың кәсіби біліктілігін арттыру мақсатында семинар кеңестер, брифинг мәслихаттар өткізу жоспарланып отыр. Алдағы уақытта мемлекеттік қызмет көрсету сапасына мониторинг жүргізеді. Оның нәтижесі бойынша заң бұзушылыққа жол берген қызметкер тәртіптік жауапкершілікке тартылады. Әр 90 сайын көрсетілетін мемлекеттік қызметтердің саны артқанымен, бірақ та халыққа қызмет көрсету орталықтары арқылы көрсетілетін мемлекеттік қызметтердің, сонымен қатар да электронды түрде көрсетілетін қызметтердің үлесі төмендеп баратыр. Бұл дегеніміз жаңағы мемлекеттік органдардың тараптарынан тиісті жұмыстардың тиісті деңгейде жүргізілмейтінін білдіреді. Осы мәселеде қозғалып, және де одан да басқа арнайы 90 сайынға берілетін ішкі бақылау жөніндегі есептерін толтыру бойынша да бірқатар кемшіліктер анықталған. Яғни сондай кемшіліктерді болдырмау мақсатында бүгінгі қоғамдық кеңестің отырысында осы мәселені талқылап отырмыз. Мемлекет бізге ақша бермесін, жұмыс берсін. Еліміздегі мүмкіндігі шектеулі жандардың құқығын қорғайтын ұйымдар біраз жыл бұрын ел үкіметіне осындай ұсыныс жасаған еді. Нәтижесінде бір сыпыра заңға өзгерістер енгізіліп, қазірде мүгедектерді жұмыспен қамту шарасы басталып та кетті. Мәселен, бір Талдықорған қаласында жыл басынан бері 284 адам жұмысқа орналасқан. Алматы облысы бойынша 62-нан астам мүмкіндігі шектеулі жан бар. Олардың 49-нан астамы еңбекке қабілетті болып келеді. Қазіргі таңда 11184-і жұмыспен қамтылған. Олардың дені әлеуметтік салада. Нұрбек Тұрғанов Ақсу ауданының тумасы. Оның айтуынша, ауылда арбаға танылған азаматтарға екі қолға бір күрек табу қиын. Сондықтан 2015 жылы көктемде Талдықорған қаласында жұмыс табылып, осында көшіп келген. Ол жұмыспен қамту жәрмеңкесіне қатысып, ерлік қоғамдық бірлестігінде пиар-менеджері болып жұмысқа орналасты. Қазір ол өз еңбегімен нәпақа тауып отырғанына қуанышты. Жұмыспен қамту бағдарламасымен осында орналасқан. Қазір өзім жұмыста пиар-менеджер болып орналастым. Компьютермен слайдтар жасаймын. Слайд жасап үйрендім. Компьютер меңгеруді үйрендім. Өзім мақсатым компьютерді жақсы меңгеріп, алған болашақты мақты бір компьютер меңгерушісі болып офистарда жұмыс жасасам ба деген мақсатым бар. Отырған көп жастарға айтарым, жатпасын, жұмыс іздесін, қол арбаға таңылдым деп қайғырмаса екен, жұмыс іздесін, ярмаркалар көп бола берсе екен деп тағы да тілеймін. Аталмыш бағдарлама аясында Бақшагүл Омарханда жұмыспен қамтылды. Қазір ол елік қоғамдық бірлестігінде аудармашы қызметін атқарады. Қытай елінен оралғанына 10 жыл болған. Үшінші топтағы мүгедек ел қатарлы жала қалып, ешкімге тәуелді болмағанына риза. Таңертең жұмысшылар қатарында келеміз, өте қуаныштымын келіп жатқаныма.
барлығы да қарсы алады, ынтымағымыз жақсы. Әрі ерлік мүгедектер қоғамына сәбезге рахметімді айтамын. Мүмкіндігі шектеулі жандарды жұмыспен қамтамасыз етуде өзекті мәселе көп. Жұмыс орнының қолайлығы, олардың құқықтарының қорғалуы секілді мәселелер әлі күнге дейін күн тәртібінен түскен емес. Бүгін Мейірім қоғамдық бірлестігі осы мәселелерді реттеу үшін арнайы семинар өткізді. Шараға бірлестік өкілдері, кәсіпкерлер мен заңгерлер қатысты. Жиында арбаға таңылып, таяққа сүйенген кембағал жандарға жұмыс берушілер қандай жағдай жасауы керек, оларды қандай қызметке бейімдеген лазым, жалақысы қалай белгіленеді деген мәселелер талқыланды. Бұл мемлекеттік тапсырыс шеңберінде облыс бойынша 10 миллион жұмыспен қамту басқармасына беріліп, 9 қоғамдық ұйымдарға таратылды. Бүгінгі мына болып жатқан шара осы мемлекеттік тапсырыс шеңберінде өткізіліп жатыр. Қоғамдық ұйымдардың арасында жаңағы жұмыспен қамту мәселелері бойынша түсіндіру жұмыстар, ақпарат беру. Мадина Берқызы, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы. Мүмкіндігі шектеулі жандар түгілі осы күні қол аяғы балғадай азаматтар үшін жұмысқа тұрудың машақаты мол. Әсіресе тәжірибесіз жас мамандар екі қолға бір күрек іздеп талай мекеменің табалдырығын тоздырады. Ал жұмыс беруші компаниялар керісінше білікті мамандарға зәруіміз дегенді жиі айтады. Екі тараптың басын қосып маман мен кәсіпорын арасында дәнекер болатын бос орындар жәрмеңкесі деген бар. Жылына бірнеше рет өтетін шараның бүгін Талдықорғанда үшіншісі болды. Махаббат Әлпиева 40 жаста, мамандығы бастауыш сынып мұғалімі. Бұрындары мектептерде 5 жылдай жұмыс істеген. Соңғы 3 жылда балаларына қарайлап үйде отырыпты. Бүгінде ұл мен қызы аяқтанған соң қайтадан жұмысқа тұруға талап қылады. Бірақ мектептерден лайықты қызмет табылмаған. Амалы таусылған келіншек бүгін жәрмеңкеге жұмыс іздеп келді. Іздегені алдынан табылды. Қаладағы нөмірі 26-шы мектепке тәрбиеші болып орналасты. Өз мамандығым бойынша жұмысқа орналасып жатырмын. Өте қуаныштымын. Осындай жәрмеңкелер жиі болып тұрса, жұмыссыздық азаяды деп ойлаймын. Сіздерге өте рахмет, мен өте қуаныштымын. Үмітім ақталды деп ойлаймын. Бос орындар жәрмеңкесі жұмыспен қамту 2020 жол картасы бағдарламасы аясында ұйымдастырылған. Бұл шараға 47 жұмыс беруші мекеме қатысып, 467 бос орынға конкурс жарияланды. Бұл орындарға барлығы 1000-ға тарта үміткер ниет танытқан. Жалпы талдықорғандық еңбек нарығында дәнекерлеуші, тасқалаушы, сылақшы мамандықтары сұранысқа ие. Сонымен қатар мектептер үшін математика, орыс тілі, физика, информатика пәнінің мұғалімдері қажет. Бос жұмыс орындарына 382 адам өз жұмысқа орналасты. Одан басқа 75 адам жастар практикасына, 53 адам қоғамдық жұмысқа кірді. Жұмыс берушілердің ұсынымен 12 мүмкіндігі шектеулі адамға жұмыс орнын ұсынуға болатын 9 адам жұмысқа кірді. Талдықорған қаласы бойынша жыл басынан бері 3000-дай жұмыссыз тіркелген. Олардың 2178-і қазірге дейін жұмысқа орналасқан. Қалғаны бүгінгі жәрмеңкеде бағын байқады. Ұйымдастырушылар жыл соңына дейін тіркеуде тұрған жұмыссыздардың барлығын еңбекпен қамтамасыз етуді жоспарлап отыр. Айгерім Серқанқызы, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы. Алакөл ауданында жергілікті кәсіпкердің үйіне қарақшылық шабуыл жасалды. Бетперде киген 5 адам жарым түнде кәсіпкер азаматтың үйіне баса көктеп кіреді. Өздеріне қарсылық көрсеткен отағасын ұрып соғып, травматикалық тапаншамен бірнеше рет атып кеткен. Артынша қарулы топ бой тасалап үлгерген. Ал кәсіпкер аудан орталығы Шаралдағы ауруханаға жеткізілді. Жедел іздестіру жұмыстары нәтижесінде тәртіп сақшылары күдіктілердің барлығын да қолға түсірді. Ұсталғандардан осы күнге дейін түсініктеме алынып, оқ атылған газ травматикалық стриммер қаруы оқиғаға айғақ зат ретінде тәркіленді. Қазір тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Алматы облысы ішкі істер департаментінің криминалды полиция басқармасының қызметкерлерімен бірлесе жедел тергеу тобы осы ауыр қылмысты жасаған 5 күдіктінің тұлғасын анықтады. Қабылданған жедел шаралар барысында күдікті азаматтардың барлығы ұсталып, қазіргі кезде қамауға алынды.
Бензин бағасы көтеріле сала жолақысы өсетіні белгілі, бірақ әзірге республика бойынша өскеменде ғана қоғамдық көліктермен жүру ақысы қымбаттады. Жолаушы тасымалымен айналысатын кәсіпорындар жолақыны 100 теңгеге дейін өсіруді ұсынған. Алайда облыстық мәслихат шешімімен 75 теңге болып бекітілді. Сол секілді Алматы қаласындағы автобустарда да жол жүру құны 2015 жылдың соңына дейін қымбаттамайтын болды. Ал Талдықорғанда қалай? Тақырыпты зерттеп көрген тілшіміздің репортажы. Талдықорғандағы қоғамдық көліктердің 90% дизель отынымен жүреді. Ал дизель отынына әлі күнге мемлекет қадағалауында, яғни бензин секілді мемлекеттік реттеуден алынған жоқ. Сондықтан Талдықорғандағы автобус қызметінің құнын көтеруге негіз жоқ. Алдағы күндері жолақысы 60 теңгеден ауытқымайды. Жанармай қымбаттағанымен дизель отыны қымбаттаған жоқ қой. Біздің қаламызда 90%-дан астам автобустар дизель отынымен жүреді. Жанармай орында болса, қымбаттайтын себебі жоқ деп ойлаймын. 30%-ға бәрі қымбаттағаннан кейін мекемелер арыз шағым береді. Дәл қазір облыс орталығында 27 бағыт бойынша 170 автобус қатынап жүр. Жолаушыларды тасумен 7 мекеме айналысады. Жанар жағармай қымбаттаған тұста олардың ешбірі жол ақысын өсіру туралы жергілікті билікке өтініш жасамаған. Мамандардың айтуынша жол ақы тарифі жөн-жосықсыз өсе бермейді. Алдымен тексеріледі, қоғамдық талқыдан өтеді. Содан кейін барып қана жаңа баға саясаты анықталады. 60 теңгеден қымбаттамағанына біздің осы Талдықорған қаласында өте қолайлы, өте пайдалы ма деп ойлаймын. Әсіресе зейнеткер үшін. Қалсын солай 60 теңге болып. Одан арбаны қодай еще қымбаттау. Әйтсе де республика бойынша бензин бағасының 40 құбылғаны жекелеген көлік жүргізушілер мен таксишілерді алаңдатып отыр. Олар әзірге темір тұлпарларын бензинмен суармас бұрын жанармай бекетінің жарнамасына көз салады. Бағасы арзан болса, сағаттап кезек күтсе де сол жерден бензин құяды. Қымбат болса, арзанын іздеп қаланың арғы басына шабылады. Қазір АИ-92 маркалы бензин облыс орталығында 125 теңгеге саудаланып жатыр. Бұл арзандаған түрі. Осыдан бірнеше күн бұрын 3-4 теңгеге қымбат сатылған. Егер сговор болса, жаңа монопольный баға бойынша негіз өскен жағдайда, осы біздің комитет тиісті шаралар қолданады. Елмен бірге көреміз де не болса да. Бұл енді мен ойлаймын, албатты түсіп жатқан жоқ шығар бұл баға бір. Бұл оның бір өзі политикасы бар ғой. Бағаға қарай 80-ді құйып отырмыз. Ең арзаны деп. Ең арзаны. Талдықорғанда қоғамдық көлікпен қоса такси құны да қымбаттаған жоқ. Жекеше автокөлігімен жолаушы тасып күнелтетін азаматтар бензин бағасы осы деңгейінде қалса, тасымалдау ақысын көтермейміз деп отыр. Бензин бағасы өсетін болса, қызмет құнын еселегеннен басқа амал жоқ. Мұхит Тоқтасын, Тимур Байбосынов, Жетісу арнасы. Америка Құрама Штаттары Астанада өтетін Экспо 2017 көрмесіне қатысуға ниетті. Ал республика бойынша астық алқаптарының 23% жиналды. Осы және өзге де жаңалықтар тілші топтамасында. Елімізде егін орағы науқаны қызып тұр. 21 миллион гектар жерге себілген астықтың қазірде 23% жиналып біткен. Ауыл шаруашылығы министрі Асылжан Мамытбековтің мәлімдеуінше, биылғы астықтың шығымы жаман емес. Батыс облыстар құрғақшылықтан зардап шексе де, негізгі астықты өңірлерде бидай бітік шыққан. Қазірде үкімет арпа бидайдың бір талын жерге түсірмей жинап алудың қарекетін жасап жатыр. Жалпы көлемі 26 миллион тонналық элеватор орылған бидайды қабылдауға дайын. Яғни қойма жетіспеушілігі секілді мәселелерге биыл диқандар алаңдамауы тиіс. Шаруалар үшін тағы бір қуанышты жаңалық субсидияға қатысты. 2020 жылға қарай демеу қаржының көлемін 5 есеге дейін арттыру көзделген. ТМД елдерінің құтқарушылары келесі жедел тактикалық оқу жаттығуын Қазақстанда өткізеді. Тәуелсіз мемлекеттер достастығы төтенше жағдайлар ведомстволарының жетекшілері Астанада бас қосып осындай шешімге келді. Алайда оқу жаттығудың нақты мерзімі әзірге айтылған жоқ, бірақ өтетін орны анық. Ол жартасты қала Астана машықтану полигоны. Апаттан құтқару саласы басшыларының айтуынша, әрі экономикалық жағдайға, әрі төтенше жағдайлардың көбеюіне байланысты тәжірибе алмасу бағытындағы шеберлік жиындарының мерзімі шегеріліп отыр. Америка Құрама Штаттары Астанада өтетін Экспо 2017 көрмесіне қатысуға ниетті. Әзірге мұхиттың арғы жағындағы бірқатар ірі компаниялар маңызды шараға атсалысатынын айтып отыр. Астанадағы айтулы көрмеге әлемнің 100 елінің өкілдері қатысады деген болжам бар. Қазірдің өзінде 45-і шақыртуға ресми қатысып үлгерді. Ал халықаралық ұйымдардың қатары 5-еуге жетті.
Экспо 2017 комиссары Рәпіл Жошыбаев, Brands USA туристік компаниясы, Honeywell жасыл технологиялар орталығы және қуат үнемдеу мен қуат тиімділігі саласындағы корпорациялар кеңесінің жетекшілерімен жүздесті. АқШ президентінің арнайы көмекшісі Селета Уоллендер, мемлекеттік хатшының жоғарғы кеңесшісі Дэвид Торн, энергетика министрінің көмекшісі Джонатан Эклайд сияқты бірқатар лауазым өкілдерімен дидарласып, көрмеге қажетті жан-жақты мәселелер бойынша пікір алмасты. Экспо 2017 комиссары көрмеге қатысушы елдердің мүмкіндігін арттыру мақсатына үкімет тарапынан барынша жағдай жасалынатынын жеткізді. Мәжіліс депутаттары бүгін тағы бір заң жобасын қолдады. Индустриялық және инновациялық саясат жөніндегі бірнеше заң нормаларын өзгертіп, толықтыруды ұсынған инвестициялар және даму министрі Әсет Исекешев отандық кәсіпкерлерге жеңілдіктерді ұзартуды сұрады. Мәселен, отандық өндірушілерді қолдау бағытында моторлы көлік құралдарын құрастыратын заңды тұлғалар машина жасауға қажетті импорттық бұйымдарға салынатын қосымша құн салығының босатылуы тиіс, деді ол. Туристік қызмет мәселелері бойынша шетелге шығатын туристер құқығын міндетті кепілдендіру жүйесі енгізілмек. Яғни жоба туроператордың жауапкершілігін арттырып, демалушыларды сақтандыру шараларын күшейтуді талап етпек. Исекешев сондай-ақ энергия үнемдеу, инновациялық кластер мәселелері бойынша бірқатар өзгерістер енгізілетінін атап өтті. Топтаманы дайындаған Айгерім Серікханқызы, Жетісу телеарнасы. Бұрынғы актер ертең президент болуы мүмкін. Гватемалада президент сайлауына түскен киноактер Джимми Моралес әзірге қарсыластарынан озып келеді. Ал іргеміздегі Тәжікстанның тынышы кетті. Осы және өзге де оқиғалар шетел жаңалықтары топтамасында. Өнер сахнасынан саясат сахнасына. Гватемалада өткен президент сайлауында күлдіргі киноактер Джимми Моралес көш бастады. Дауыстарды санау барысында ұлттық конвергенцияның оң шебінің өкілі бәсекелестерінен 7% озып кеткен анықталды. Екінші орында 21% дауыс жинаған заңгер, кәсіпкер, елдегі әрі оппозициялық партияның жетекшісі Мануэль Бальдисон тұр. Үштікті елдің бұрынғы ханшайымы Сандра Торрес түйіндеген. Үміткерлердің бірі электораттың 50% дауысын алмаса сайлаудың екінші кезең өтетін болады. Айта кетелік, елдің экс-президенті өткен аптада отставкаға кеткен. Қазір ол жемқорлыққа қатысы бар деген күдікпен қамауға алынды. Түркияның әскери әуе күштері 50 ұшақпен Ирактың солтүстігіндегі Күрдістан жұмысшылар партиясының жасақтары орналасқан базаларды бомбылады. Әзірге 40 шақты адамның ажал құшқаны анық. Бұл Хакияри провинциясында содырлар қолынан қаза болған 16 түрік әскерінің кегін қайтару үшін жасалған операциялардың бірі. Ал Анадолы жерінде сарбаздар қазасынан кейін Күрд демократиялық партиясы кеңселеріне шабуыл жасалды. Алайда бұл партия Хакияри өлкесіндегі лаңкестердің әрекетін қолдамайтын мәлімдеген. Бірақ түріктер екі партияның бір-бірімен байланысы бар деп есептейді. Сирия әскері Идлиб провинциясына қарасты Эриха қаласындағы үкіметке қарсы құрылымдар топтасқан аймақты атқылады. Соққы нәтижесінде 6 адам қаза болып, 10-нан астамы жарақат алған. Ал Ирак билігі Ислам мемлекеті ұйымына қарсы АқШ-тан сатып алған F-16 әскери ұшақтарын қолданатын мәлімдеді. Елдің қорғаныс министрі Халет Әл-Абейдидің айтуынша, бұл ұшақтар содырлардың құпия орындарын тауып, жоюда шешуші рөл ойнамақ. Тәжікстан билігі елде болған әскери көтерілісті басқан жария етті. Оған бұрынғы қорғаныс министрінің орынбасары Абдухалим Назарзаданың мұрындық болғаны анықталды. Генерал мен арнайы қызмет сарбаздарының атысы кезінде 20 шақты адам өлген, 40-қа жуығы тұтқындалды. Ресми Душанбенің мәліметінше Назарзада Ислам партиясының мүшесі, бірақ генерал әлі күнге дейін қолға түспей бой тасалап жүр. Иран Ислам Республикасынан халықаралық санкциялардың алынуына аз ғана қалды. Қазір батыс бизнесі елдегі автонарығы үшін таласты бастап кетті. Айта кетелік, Иран автонарығы ел үшін мұнайдан кейінгі маңызды сала. Елде эмбаргоға дейін жетекші шетелдік компания болған Peugeot автоконцерні жергілікті ірі компаниялармен келіссөздерді бастап кетті. Оның бәсекелесі Renault концернінде осы соқпақпен келеді. Мамандардың зерттеуінше Иранның әлеуеті зор. Консалтингтік компаниялар 2017 жылы елде 1 миллион көлікке сұраныс болады деп болжап отыр. Ал 2022 жылға қарай ирандықтар сұранысы жылына 2,5 миллион авто болмақ. Жергілікті автокөліктердің сапасы мен бағасына ирандықтардың көңілі толмайды. Эмбарго алынған соң отандық авто өндірушілерді билік қаржылай қолдауға уәде беріп отыр. Топтаманы дайындаған Данияр Болысбекұлы, Жетісу телеарнасы. Бүгін бірнеше сайттардан Астана мен Алматы қаласының жолдары ақылы болады деген мәліметті оқыдық. Мұның анығын Мөлдір Сапардан білейік. Мөлдір, бағаны сонда кім белгілейді? Рахмет, Шадрай. Кейбір жолдар ғана ақылы болады, ал олардың бағасын жергілікті әкімдік белгілейді. Осы және өзге де экономика жаңалықтарын дәл қазір білетін боласыздар.
Астана мен Алматы қаласының кейбір жолдары ақылы болады. Олардың бағасын жергілікті әкімдік белгілейді. Бұған дейін мұның бәрін ұлттық оператор Қазавтожол шешетін. Сонымен қатар республикалық деңгейдегі ақылы жолдарда көлік жүргізушілеріне арнап абоненттік төлем енгізу ұсынылып отыр. Қазавтожолдың мәліметінше абоненттік төлем жүйесінің мүмкіндігі мол. Бастысы халық үшін қолайлы. Мәселен, 3 айдан 1 жылға дейін ақысын төлеген адам шлагбаумның алдында еш кідіріссіз тоқтамай өте береді. Автоматтандырылған құрылғы көлік нөміріне қарап ақ өздігінше қызмет етеді. Сонымен қатар Қазавтожол бұдан былай өзін-өзі қаржыландыруға көшіріледі. Оған Қазақстан аумағындағы барлық автожолдарды басқаратын жалғыз ұлттық оператор міндеті жүктеліп отыр. Ал инвестиция және даму министрлігіне қарасты көлік комитеті тек жол қозғалысын ұйымдастыру саясатымен айналысады. Бір-екі күн бұрын әлеуметтік желілерде тұрғын үй құрылыс жинақ банкі акционерлік қоғамы салымшылары теңгенің девальвациясына байланысты өтемақы ала алмай қалуы ықтимал деген ақпарат тараған болатын. Артынша банк арқылы баспана алсам деген азаматтар арасында дүрбелең туды. Көпшілік анонимді хабарламаға иланып, тез арада электрондық қолтаңба алуға асықты. Банктің бөлімшелеріне қоңырау шалып, алаңдаушылық танытты. Бүгін тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің баспасөз қызметі әлгі ақпараттың жалғандығын айтып, ресми мәлімдеме таратты. Оларға сенсек, салымшылар валюта бағамындағы айырмашылық бойынша өтемақы алуға құқылы. Өтінішті онлайн режимде беруге болады. Тиісті төлемақыны алу үшін 2015 жылдың 18 тамызына дейін тұрғын үй құрылыс жинақ банкінде депозит ашқандар өтініш жазып, қосымша келісімшарт жасауы тиіс. Арнайы банк шотын ашудың қажеті болмайды. Бағамдағы айырмашылық депозит банкте 1 жыл көлемінде сақталады деген шарт бойынша төленеді. Бұл қызмет электрондық цифрлық қолтаңбасы бар азаматтарға арналған. Жалғастырамыз. Соңғы аптада едәуір арзандаған Brent мұнайының барелі 47.182 доллардан сатылып жатыр. Бұған Қытай шикізат импортын қысқарты деген хабарламалар түрткі болып отыр. Бүгін таңертен Лондонның ICE Futures биржасында Brent мұнайының қазан айына арналған фьючерстерінің құны 0.14%-ға өсті. Ал Нью-Йорк тауар биржасында WTI маркалы мұнайдың қазан фьючерстері 3.17%-ға арзандап, бареліне 44.132 долларға түсті. Жалпы соңғы 3 аптада мұнай нарығы ауа райынша құбылып тұр. Оған Қытайдағы экономикалық ахуал мен мұнайдың әлемдік нарықта шектен тыс көбейіп кетуі түрткі болған. Ақштағы мұнай қоры 100 миллион барелден асып жығылады. ОПЕК-ке мүше елдер мұнай қанша арзандаса да қара алтын өндіруді тоқтатпақ емес. Қазақстанда жаңадан салынған баспана бағасы өткен жылмен салыстырғанда 4.12%-ға өскен. Статистика комитетінің мәліметінше тамыз айында қайталанба нарықтағы пәтер құны 3.19%-ға, жер үй бағасы 3.13%. Пәтерді жалға алу құны 0.11%-ға қымбаттаған. Еліміз бойынша тамыз айында жаңа үйдің 1 шаршы метрінің құны 231.100 теңгені, қайталанба нарықтағы пәтердің 1 шаршы метрінің бағасы 177.600 теңгеге жеткен. Хабар соңында валюта бағамын естеріңізге саламыз. Бірнеше күн бойы өзгеріссіз болған доллар бүгін өсті. Кеше ғана 239 бен 240 теңге аралығында болған ақш ақшасы бүгін 244 теңге болса, сату құны 246 теңгеге көтерілді. Яғни 5-6 теңгеге өскен. Еуроны сатып алу 273 теңге, сату 275 теңге 95 тиын. Ресей рублін сатып алу 3 теңге 40 тиын, сату 3 теңге 65 тиын. Кеше күнмен салыстырсақ, бүгін доллар, евро да рубльдің де өскені байқалады. Бүгінге экономика саласындағы маңызды ақпарлар осындай болды. Жадыра, сөз кезегі өзіңізде. Мөлдір, рахмет. Біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Алматы облысындағы тамғалы қорық мұражайы мен орта ғасырлық талхиз қарамерген қойлы қалалары енді ашық аспан астындағы мұражайға айналмақ. Оның ЮНЕСКО-ның әлемдік мұралар тізіміне енген 4 тарихи ескерткішті облыс әкімдігі қамқорлыққа алды. Көне шаһарлардың орнын қоршап, айналасын көріктендіру жұмыстарына 10 миллион теңге бөлінді. Осы арқылы жергілікті билік жетісу жерінде тарихи туризмді дамытуды көздеп отыр. Қойлық шежірелі мекен, өткен тарих қатталған қала жұрт. Сол тарихтан сыр шертер жәдігерлер бүгінде Сарқан қаласындағы шағын мұражайда сақтаулы. Бұрындары мұражайға келушілер аз еді. Көне шаһар ЮНЕСКО тізіміне кіргелі есігіне құлпы салынған емес. Әлемдік мұра деп танылған таңғажайып мекенді көргісі келетіндер көп. Ала жаздай ала көлге әрлі-берлі өткендер тамашалапты. Жаңа оқу жылы басталғалы мектеп оқушылары келіп жатыр. Сәлеметсіздер, құрметті қонақтар. Мағжанжанов атындағы орта мектептің мұражайына қош келдіңіздер. Мұражайымыз туралы қысқаша мәлімет бере кетсек, 1960 жылы жасақталған тамаша тарих бар. 1997 жылы мәдени мұра бағдарламасы бойынша
қойлық қойнау зерттеле бастады. Зерттеле осында көп деген құнды жәдігерлер табылды. Соның бір сыпырасы біздің ауылымыздың мұражайында болса, енді біраз біздің Алматы орталық мұражайда орналасқан. Қойлық 10-13 ғасырлардағы қарлық жабғуларының астанасы, Қарахандар қағанатындағы түркі қарлықтар елінің ірі орталығы ретінде мәлім. Тарихи деректерде қаялық, қайлақ, қиялық атауларымен кездеседі. Қалашықты қазу 1964 жылы белгілі археолог Карл Байбақыптың жетекшілігімен басталыпты. Тәуелсіздік алғалы да барын жариялап, жоғын түгендеу ісінің басы қасында дәл осы академик ағамыз жүр. Қойлық туралы құнды деректер Францияның королі 9-шы Людовиктің елшісі Гильом Рубруктың кітабында сақталыпты. Ол 1253 жылы құпия тапсырмамен Моңғол империясының жоғары қағаны Мөңкеге аттанады. Ұзақ сонар сапары барысында Рубрук Лепсі жазығындағы Қайлақ деген қалада Батыйдың хатшысын күтіп 12 күн жатқанын жазады. Қайлақ үлкен базары, алаңдары мен ғибадатханалары бар бірнеше конфессия өкілдері мекен еткен ірі қала екендігін сипаттайды. Қазба жұмыстары кезінде мұнда расында да мешіт, Будда және манихей ғибадатханалар табылды. Күміс және мыс ақша шығаратын өз теңге сарай болғандығы дәлелденді. Археологтар қойлыққа 10 шақты экспедиция жасады. Мешіт, манихей және Будда ғибадатханаларын тапты. Қасбеттері әсем оюлы терракоталармен безендірілген кесенелер қазып алды. Қыштан соғылған монша ғимаратын аршыды. Қазір құнды нысандарды терең консервациялау жұмыстары жүріп жатыр. Енді бұл қаланың аса маңыздылығы жаңағы мына екінші бір дәуірі, ол Шыңғысхан жорығынан кейін бұл Шағатай ұлысының мәдени жаңағы үлкен сауда орталығы болып саналады. Сол 14-ші ғасырдан кейін бұл қала туралы 15-ші ғасырға таман аталмайды, жермен жексен болып кеткен сияқты. Өйткені оған әртүрлі себептер бар. Сол моңғолдардың жаңағыдай мал бағумен айналысатын себебінен бұл жердегі отырықшылықты жаңағы егін сепкен тағы мысалы мына су жүйелері болған, солардың барлығын түгел жермен жексен қып өртеген өртіп елді қуып шықты. Жаңағы осыны мал жайылым еткен деген әңгіме бар. Сол Бернштамның айтуы бойынша жаңағы қойлық деп қой бағуға ыңғайлы жер деген жорамалмен осылай аталды деген тағы негіз бар. Қойлықтың аумағы 90 гектар. Бюджеттен қаржы бөлініп, сол аумақ түгелдей қоршалады. Жергілікті билік қала жұртын аспан асты мұражайына айналдыруды жоспарлап қойған. Қаражат бөлінді, жоспар дайын. Болжам бойынша бірер жылда Алматы облысының туризміне олжа салар орталыққа айналмақ. Гүлжанат Мақұлжанова, Тимур Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Талдықорғанда қала күніне арналған шаралар жалғасып жатыр. Бұл жолы Қазақфильм киностудиясы талдықорғандықтарға тамаша тарту жасады. Ильяс Жансүгіров атындағы мәдениет сарайында қазақ кинолары тегін көрсетілді. Алдымен көрермендер назарына режиссер Ермек Тұрсыновтың Шал кинокартинасы ұсынылды. Аталған фильм 2012 жылы жылдың үздік фильмі номинациясын жеңіп алған болатын. Сондай-ақ облыс орталығының тұрғындары режиссер Қанағат Мұстафиннің Рыбок атты туындысын тамашалады. Жиылған жұртшылықты қуантқаны басты рөлді сомдаған актерлердің келуі болды. Сол себепті де залда ене шаншар орын табылмады. Шараны ұйымдастырған қалалық әкімдік өкілдерінің айтуынша кино көрсетілім ертең де жалғаспақ. Яғни мәдениет сарайында «Заговор Аберона» және «Потому что по-шымкентски» фильмдері көрсетілетін болады. Нас пригласили на день города. Бізді қалалық әкімдік қала күні мерекесіне арналған шараға шақырды. Шақыртуды қабыл алып келіп отырмыз. Қандай керемет, көрермендерімізбен кездесіп үлкен әсер алдық. Бұл кино көрсетілім қазақ киносына деген құрмет деп білемін. Сондықтан мұндай шаралар көп болсын деп тілеймін. Жетісулық балуан Олжас Сұлтан әлем чемпионатынан жүлдемен оралды. Грек-рим күресі бойынша Босния және Герцеговина елінде жасөспірімдер арасында өткен дүбірлі жарыста жерлесіміз қола медальға ие болды. Ол қазір облыс құрамасымен бірге республикалық жарысқа дайындықты бастап кетті. Олжас Сұлтан әлем чемпионатында 46 келі салмақта өнер көрсетті. Үш кездесуін айқын басымдылықпен жеңген жерлесіміз жартылай финалда өзбек спортшысына жол берді. Сол сәтсіздіктен сабақ алған Олжас қателіктерін болдырмауға жұмыс істеп, кілемде тынбай жаттығуда. Өзбек жеңуге болар еді, енді тәжірибе жетпей қалды. Енді келесі мақсат, келесі жыл тағы бір жылым бар. Келесі жыл тағы да осылай нәтиже көрсетіп, әлем чемпионы болуға тырысамын. Олжастың қола жүлдесін мамандар жоғары бағалайды. Оның үздік өнері командаластарында жігерлендірген. Жетісулық өрінінен кейін тағы екі қазақстандық үшінші орынды иеленді.
жас өспірімдер балаларымызға жаңағы жақсы үлгі болды. 10-11-12 аралығында облыс өтіп, соған жаңағы жаңадан палуандар іріктейміз, жақсы палуандарды Қазақстанға дайындап, сөйден 99-лар арасында жаңағы Құдай бұйыртса Азия мир, соған жақсы балаларымызды іріктеп, соған дайындаламыз. Олжас Султан Алматы облыстық спортқа дарынды балаларға арналған мектеп интернатында оқиды. Бұл ұжым спорттық көрсеткіштері бойынша Қазақстанда шоқтығы биік. Қазір жас балуандар 3 күннен соң Талдықорғанда басталатын республикалық жарысқа дайындалып жатыр. Басты мақсат командалық есепте топ жару. Жарқын Нұрланұлы, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Грек-рим күресінің шебері Досжан Қартықов Бразилиядағы жазғы олимпиаданың жолдамасын еншіледі. Футболдан Қазақстан жастар құрамасы Швейцарияға есе жіберсе, Қайрат шағын футбол командалары арасындағы әлем біріншілігінің күмісін жеңіп алды. Спорт жаңалықтарымен тілшіміз таныстырады. Жас балуан Досжан Қартықов Рио олимпиадасының жолдамасын жеңіп алды. Отандасымыз ақшта күрестерлерден өтіп жатқан әлем біріншілігінде табысты өнер көрсетіп, қола жүлде еншіледі. Грек-рим күресінен 75 келідесін қатысқан Досжан іріктеу кезеңінде алдымен украиналық Дмитрий Пушковты, молдовалық Игорь Бислякты қапы қалдырған. Оңтүстік кореялық әлем және олимпиада чемпионы Хенгу Кимді де жеңген жерлесіміз тек ширек финалда олимпиада чемпионы ресейлік Роман Власовқа есе жіберді. Сонымен жұбаныш белдесуінде армян балуаны әлем чемпионы Арсен Жулупалакянды ұтқан Досжан қола медаль үшін өткен белдесуде әзірбайжандық Эльвин Мурсалиевтен басым түсті. Осылайша Досжан Қартықов қола жүлдемен қатар 4 жылдықтың басты бәсекесінің жолдамасына ие болды. Футболдан Қазақстан жастар құрамасы 0-1 есебімен швейцариялық өрендерден жеңіліп қалды. Қос команданың кездесуі 2017 жылғы Еуропа чемпионатының іріктеу турнирі аясында өткен болатын. Бәсеке барысында швейцариялықтардан көрі жеңіске жерлестеріміз лайық көрінген. Кездесудің бірінші таймында Әлішер Сүлейдің соққысы қақпа маңдайшасынан қайтты. Алаң иелерінің бұдан басқа да доп соғатын бірнеше мүмкіндігі болған. Өкінішке орай ойын соңына қарай біздің футболшылар біраз шаршап, сылбырлық танытты. Команданың қожырай бастаған тұсын ұтымды пайдаланған швейцариялықтар жеңісті жұлып әкетті. 85-ші минутта қонақтар 11 метрлік айып добын мүлтіксіз орындаған. Жеңіс добының авторы Грасхоперс шабуылшысы Шани Тарашарджи. Алматылық Қайрат Бразилияның Эрешин қаласында шағын футболдан командалар арасында өткен әлем біріншілігінде күміс жүлде еншіледі. Байрақты бәсекедегі бірінші кездесуін алматылықтар жергілікті Атлантика клубына қарсы өткізген. Бірінші таймда бір ғана гол соғылды. Мергендік танытқан Лукаян болатын. Ал үзілістен кейін Қайрат қарқынын үдетіп, тағы үш рет қарсылас қақпасының торын тулатты. Жерлестеріміз екінші кездесуінде де қарсылас шақ келтірмеді. Египеттің Мысыр Лел Макаса клубын 6-2 есебімен ойсырата ұтқан жерлестеріміз жанкүйерлерін бір желпінтіп тастады. Қайрат өкінішке орай ақтықсында жеңісті жолын жалғай алған жоқ. Өзінің тұсаукесер кездесуінде қиындықсыз ұтқан Атлантика командасына финалда 3-4 есебімен жол берген алматылықтар тек күміс медальді қанағат тұтты. Айта кетейік, былтыр Алматыда өткен командалық әлем чемпионатында Қайрат бас жүлдені олжалаған болатын. Спорт жаңалықтарымен таныстырған Мұрат Мұқашұлы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Аман сау болыңыздар.